Ковид әлем бойынша миллиондаған адамның психикасына кері әсерін тегізген. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымы осындай мәлімдеме жасады. Адамдарда қорқыныш пен үрей басым. Және олар дер кезінде көмек көрсететін орталықтар тапшы. Егер мектептер ашылмаса, ақыл ойдың ауытқуы балаларда да көбеюі мүмкін дейді мамандар. Францияда бір тәулікте 6000-дай адам коронавирус жұқтырды. Алайда ел билігі қауіптің күшейгеніне қарамастан оқу жылын 42-ке бастауға ниетті. Осылайша күзде 12 миллион оқушы мектеп табалдырығын аттайды. Мектептер денсаулық саласындағы дағдарыстан зардап шекпеуі тиіс. Білімсіз әлеуметтік теңсіздік күшейеді. Сондықтан санитарлық нормаларды сақтай отырып, оқу орындарын қайта ашамыз деп шештік. Ал Германияда 3 апта бұрын ашылған 40-тан астам білім ордасында коронавирус жұқтыру оқиғалары тіркелді. Қауіпті кеселге жоғары сыныптағылармен қатар бастауыштағы балалар да шалдыққан. 100 шақты оқушы мен ұстаз карантинге жіберілді. Испания мектептерінде 6 жастан асқан балалар маска тағуға міндеттелді. Еуропа елдері арасында әсіресе осы мемлекетте коронавирустың таралу деңгейі өте жоғары. Өткен тәуліктің өзінде 3700-ден астам науқас тіркелген. Ең алдымен оқушылар арасында 1,5 метрлік ара қашықтық сақталу тиіс. Маска тағу міндетті. Қолды күніне кемінде 5 рет жуу керек. Соңғы уақытта вирус жұқтыру оқиғалары жастар арасында көп кездесіп отыр. Жастар демекші, Италияда ковидке шалдыққандардың орташа жасы 29-ға дейін азайды. Көктемде бұл көрсеткіш 70 жас болған еді. Ал оңтүстік Корея қоғамдық тамақтану орындарының жұмысына тыйым салды. Мұндай қатаң шара вируспен күресу мақсатында қабылданып отыр. Кофехана, дәмханаларда адам көп жиналып ұзақ уақыт отырады. Енді тамақты тапсырыс беріп, өзімен алып кетуге ғана рұқсат. Қатаң карантин талаптары 8 күнге созылады. Үндістанда вирустың таралу қарқыны күшейді. Елде бір тәулікте дертке шалдыққандар 77 мыңға артып, жалпы науқастар саны 3 миллион 400 мыңға жетті. Жансая Қапасқызы, Қазақстан ұлттық арнасы.